Саламатсыздар ма? Баршаңызға қайырлы күн болсын. Сіздерге ауыл аманаты жобасын түсіндіретін боламын. Бұл жоба ауыл тұрғындарының табысын арттыру мақсатында жүзеге аспақшы. Бұл несиенің шарттары: несие мерзімі 5 жылдан 7 жылға дейін, ең ұзақ мерзімі 7 жыл, сыйақы мөлшерлемесі жылына 2,5%, кепіл мүлік қою арқылы беріледі, яғни жылжымайтын мүлік қоясыздар. Негізгі қарыз бойынша жеңілдікті кезеңі, яғни каникулы 1 жыл, ең жоғарғы сомасы кооперацияны дамытуға 8.000 айлық есептік көрсеткіште 27.600.000 теңгеге дейін алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Ал кәсіпкерлікті дамытуға 2,5 МРП-да беріледі. 8.625.000 теңгеге дейін несиені рәсімдей аласыздар. Жастар желісі бойынша 5 миллион теңгеге дейін. Түркістан облысы бойынша несие беруші қаржы мекемелері, жастарға арналған несие бойынша аграрлық несие корпорациясы акционерлік қоғамы ауыл тұрғындарына несиені ырыс микроқаржы ұйымы арқылы ұсынылатын болады. Несиені кімдерге алуға болады? Несие кімдерге беріледі? Бұл несиені атаулы әлеуметтік көмек алушылар басымдық беріледі. Жұмыссыздар, нет жастары дегеніміз бұл оқуда да жоқ, жұмыста да жоқ, жұмыс жасамайтын, оқымайтын, бос жүрген жастар ала алады. Кооперациялар пилоттық жоба ретінде ауылдық округтерді таңдап, кооперация құруға берілетін болады. Несиені берудің бағыттары: бұл несиені мал шаруашылығы бағытына, мал бордақылау алаңдарын құруға, мал басын көбейтуге, мал азығын дайындауға беріледі. Екінші бағыты өсімдік шаруашылығы: үй іргесіндегі жеріңізге егін егіп пайда табуға, одан бөлек өз үлесіңіздегі жеке жеріңіз болса, сол жерге егін шаруашылығымен айналыссаңыз, соған беріледі. Және бау-бақша егуге беріледі. Жылыжайлар құруға беріледі. Жылыжай құрылған кезде оның құрал жабдықтарына берілетін болады. Үшінші, құс шаруашылығына. Құс шаруашылығына балапандарды сатып алуға, құс шаруашылығы ретінде біз тауықтарды, күрке тауықтарды, құстың балапандарын сатып алып, құс басын көбейтуге берілетін болады. Және жұмыртқа бағытында берілетін болады. Төртінші, балық шаруашылығы. Балық шаруашылығы бойынша шабақтарды сатып алуға беріледі. Басқа да құрал жабдықтарды сатып алуға берілетін болады. Бесінші, ауыл шаруашылығы кооперативтерін құру және жабдықтау. Кооперативтерді жандандыру жұмысын дамыту мақсатында құрал жабдықтар сатып алуға, техникалар сатып алуға берілетін болады. Алтыншы, ауыл тұрғындарының өз кәсібін ашуы. Ауыл тұрғындары кез келген кәсіп түрін, сауда-саттықтан басқа кәсіп түрімен айналысқысы келсе, жеке кәсіпкерлік ашып, осы несиені алуға мүмкіндігі бар. Бүгінгі таңда Түркістан облысы бойынша айтар болсам, әр ауданнан 2 ауылдық округті пилоттық жоба ретінде таңдап алып отыр. Осы 2 ауылдық округтің жыл сайын 2 ауылдық округтен ауыл тұрғындарының жағдайын жақсарту мақсатында, өз кәсібін ашып, дамыту мақсатында осы жеңілдікті 2,5% несиені алуға қол жеткізе алады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Ақпаратым өте пайдалы болды деген ойдамын. Бұдан да басқа ақпараттарды менің каналыма тіркелсеңіздер көре аласыздар. Каналыма тіркеліп, лайк басып қойсаңыздар болады. Сау болыңыздар.